Қазақстандықтар жыл басынан бері зейнетақы қорына жиналған 370 миллиард теңгеден астам қаржысын пайдаланған. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры осындай ақпарат таратты. Қаңтар 42 айлар аралығында тұрғын үй жағдайын жақсартуға және емделуге 375,1 миллиард теңге төлем жасалған. Зейнет жасына толуына байланысты төлемдер шамамен 147,3 миллиард теңге. Бұл өткен жылғы көрсеткіштен 35% жоғары. Сақтандыру ұйымдарына 252,9 миллиард теңгеден астам сома аударылды. Қордан жасалған төлемдер 860 миллиард теңгеге жетті.